Уағалейкум ассалям. Мен сізбен бұрыннан бір хабарласып, бір сөйлескім келіп еді. Сіз ана ұлы жүздің адамысыз ғой, Алматы жақтың, иә? Иә, иә. Сізге күзден сәлем. Мен сізбен бірталай баяғыдан сөйлескім келіп жүр, сізбен бар ғой. Иә, иә, айтып. Мен сізге алдына сізден сұрап едім, сіз қазақша жаз, бүйт деп маған бар ғой. Мен просто қол астымда қазақша шрифт болмағасын сізге жаздым, сіздің комментарийіңіз қаңтар событиясымен деп. Сіз оған да жауап берген жоқсыз. Сіз ана популярный типа блогерсіз ғой, хорошо. Мен кіші жүзден сізге сұрақ беремін, кіші жүзден. И каждый сөзіме дәлелін беремін. Атыңыз кім? Атым доктор Йозеф Геббельс. Атырау қаласынан. Бөлініп отырсыз қазір, кіші жүз, ұлы жүз деп. Жоқ, жоқ, бөлінген емес. Жоқ, жоқ. Мен неғып отырсыз? Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Сіз ұлы жүзсіз ғой деп. Не үшін сразу подтвердить етіп отырмын, кім кім қаяқтық екен. Кім қай жақтың адамы екенін. Мен қазір сөзіме ағайыным, мен қазір сізге қазір сөзіме өзім дәлелін беремін. Беріңіз, беріңіз, тыңдап отырмыз. Дәлелім былай болады. Асыл. Неге? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Асыл. Егер қараш, сен бірдеме айтын келсе, сен ведущий, оған микрофон сөндіріпсті, сосын айтып ал, сосын микрофон қайтадан қос. Оған басасын картинкаға, анда не шығады, микрофонды өшіресін да өзін қайтасын. Там перекрикивать не надо, сен, он его лучше слышен, у него микрофон ближе. Ол адамгершілікке жатпайды, если вы, сендер қоғамдық адам болсаңдар, ондай андай западло действие істеу керек емес. Сендер популярный андай қоғамдық адам болсаңдар, мен көріп тұрмын, мен бірталай қазақтардың стримерларын көрем YouTube-та. Шамалы неудобный вопрос болса қашып кетеді де. Ол даже батыр заманына жатпайды, қашып кетеді, сен сөндіріп тастайды. Ол деген қатындыққа жатады да, просто шындықты айтқанда, ақиқатты айтқанда. Мен сол себеппен не айтайын деп едіңіз? Тақырыптан мен біріне айтайын деп едім. Мен біріне айтайын деп едім. Мен сіздің алдында қаңтардың событиясына сіздің комментарийіңіз сұрадым. Сіз оған ештеңе жауап берген жоқсыз. Сіз мен дейтін лақтырып тұрсадыңыз. Жақсы, хорошо. Айтпай ақтыңыз. Екіншіден. Тоқтаңыз. Қашан лақтырдым, сіз эфирге кірген жоқсыз ғой. Не өтірген сізге андай ана қазақша бірінші орысша жаздым, сіз айттыңыз маған қазақша жаз деп. Мен қазақша да жаздым. Сол кезде айттым ғой сізге, мен орысша, сіз не қазақша жазбайсыз деп. Сіз орысша жазып отырсыз, яғни енді не кінәлап отырсыз? Қазақша да жаздым ғой, қазақша да жаздым ғой, бәрі жауап берген жоқсыз оны. Жоқ, мен әр комментарийға жауап беруге міндетті емеспін. Мында мыңдаған комментарий келеді, мен адамдармен сөйлесіп отырамын ғой, сіз білесіз ғой мында эфирге. Сіз деген қалай айтсам болады, сіз деген публичный лицо болсаңыз, сіз бәріне жауап беруге міндеттісіңіз. Онда публикаға шықпаңыз, олай болмайды ол. Көке, кейбір комментарий. Доктор Геббельс, тыңда, мында қазір комментарий жазып жатыр. Соң каждыйына жауап беріп отырайын ба, онда сіз онда өшіріп тастайын сізді қазір. Мына ассалаумағалейкум деп жазып жатыр мына. Шала қазақ па или біреу жіберіп отыр ғой деп жазып жатыр. Мен әрқайсысына жауап беріп отырайын, онда сіз шығарып жіберейін онда эфирден. Не деп отырсыз сіз? Реальный әңгімемді айтайын енді. Иә. Хотя бы айтып қалайыншы, хотя бы. Айтып қалайын. Хорошо. Мен айтып жатырмын, біздің кіші жүзді манағы ұлы жүз бен орта жүз тонап жатыр. Оның дәлелі қандай? Дәлел қандай? Мен сияқты Атырау облысында тоқтаңыз, тыңдаңызшы, просто тыңдап. Сен доктор Геббельс, сен трайбалист, рушыл, ауру адамсың, сен адамның арасына іріткісап отырсың. Ұлы жүздер, орта жүздер тонап жатыр деп, кіші жүздерді деп. Сен трайбалистсің, трайбалист. Сен эфирді бастағаннан руға бөліндің, содан әлі бөлініп келе жатсың. Қазақ руға бөлінбейді, рудан құралады деген сөз бар, есіңде болсын. Саған сенің әңгімең маған бірден ұнамады, мен сені эфирден шығарам. Уағалейкум ассалам. Бетін былай көрсетіп отыр.
Непонятно. Айтқан, мен дұрыс қой, мен қанша айтам, қазақтар бөлінбеу керек деп, басы бірікпей жүрген қазақты одан ары бөліп отыр ғой, бұндай адамдар біздің стримға кірмей ақ қойсын. Иә, Асеке, енді қараш, брат, ана жол біз екеуміз сұхбат жаздық, иә, екеуміз диалог сөйлестік сол трайбализм туралы именно. Ол не ғой, ФСБшіктер біздің роликтарын көреді, әди сонда немен кіреді, айтады. Поэтому мен вообще